на дорогах полный хаос, автомобилям не дают ездить. Жан жақтан қай жерден қысым бар, сол жердің бәріне қысым келіп жатыр. Конструктор рәсімделсін, соны бір шешімге келтірсін мына өкімет. Осы автокөліктердің көп жерде жаңағы министрліктерде бізде үкіметте айтатыны, бұл перекупщиктер бұны осы не мусировать ететін мәселені перекупщиктер дейді. Бұл 2007-де бүкіл қазақ елінің автопромын Лаврентий, Смағұлов деген азаматтарға алды, қазақ елі автопромын бүтін бұрыштап бүктетті, солардың қолына берді. Здравствуйте, уважаемые коллеги. У населения в последнее время есть обеспокоенность в связи с ограничениями, установленными в отношении управления транспортными средствами, зарегистрированными на территории стран-участниц ЕАЭС, а также за пределами этих стран. В соответствии с действующими нормами ЕАЭС, включая автомобили, произведенные или легально ввезенные в одну из стран-членов Союза, имеют право свободно перемещаться по всей территории ЕАЭС. Это право подтверждено международными соглашениями, ратифицированными нашей страной, и должно быть неукоснительно соблюдено. Автомобили, будучи товарами, подлежат тем же принципам свободного передвижения, что и иные категории продукции в рамках таможенного союза. Тем не менее, в действительности граждан Казахстана запрещено, это наш внутренний закон, закон о дорожном движении, управлять автомобилями с иностранной регистрацией. Водители штрафуют по статье 590, часть 2 КоАП РК, где указано, что данный автомобиль не зарегистрирован в установленном порядке. Практически невозможно застраховать такие автомобили, потому что также был запущен закон о запрете страхования ОГПО для граждан Казахстана. Эти меры не только нарушают принципы ЕАЭС, но и создают юридическую неопределенность и социальную напряженность среди населения. Также следует отметить, вот президент в 2022 году, 1 сентября, сделал послание народу, в котором он четко говорит, вот все автомобили, которые были завезены до этого момента, до 1 сентября 2022 года, они должны быть зарегистрированы по программе легализации за 200-250 тысяч тенге. Все те автомобили, которые были завезены после 1 сентября 2022 года, они, получается, должны не заезжать вообще в страну, где вот он четко говорит, необходимо принять решительные меры для перекрытия всех нелегальных каналов ввоза машин впредь. При этом урегулировать ситуацию с такими автомобилями, ввезенными до 1 сентября. Как эти автомобили заехали, почему они у нас тогда ездят, почему послание президента не исполняется сейчас, никому не понятно. В письмах, когда мы обращаемся в погранслужбу КНБ-РК, они нам объясняют, что погранслужба, например, может контролировать на предмет выявления по криминальным учетам, то есть на предмет выявления автомобилей по криминальным учетам. Они просят обратиться в КАП МВД. КАП МВД говорит, мы такими вопросами не занимаемся. Они, как всегда, пишут письмо о том, что легализация закончена, и данными вопросами по контролю, по ввозу таких автомобилей в нашу страну они не занимаются. Вот, например, я приведу пример. Вот в Таможенном кодексе ЕАЭС есть статья 260, где написано, что таможенное декларирование товаров для личного пользования, пункт 1, часть 5, подлежит транспортные средства для личного пользования, перемещаемые через таможенную границу Союза любым способом, за исключением транспортных средств для личного пользования зарегистрированных в государствах-членах. То есть по закону не подлежит таможенному декларированию эти автомобили. Да? Это я сейчас говорю про автомобили именно ЕАЭС. А значит, нет ограничений по времени ввоза. Времени ввоз по таможенному кодексу ЕАЭС может быть только на автомобили, которые зарегистрированы в странах
вне ЕАЭС. А автомобили, которые зарегистрированы в ЕАЭС, у них нет временного ввоза, соответственно, нет причин для регистрации таких автомобилей в стране пребывания. Например, автомобиль из Армении зарегистрирован, приезжает в Казахстан, его покупает здесь другой, его покупает казахстанец и на нем ездит. Данный автомобиль нельзя регистрировать, потому что в ЕАЭС про это ничего не указано в таможенном кодексе. Поэтому мы не знаем, наши внутренние законы, получается, противоречат закону таможенного кодекса ЕАЭС. И в данный момент на дорогах полный хаос, автомобилям не дают ездить, страховки не дают получать. Не знаем, что делать с этими автомобилями. Есть обеспокоенность, большая обеспокоенность у населения. Вот. Поэтому надо как-то этот вопрос решить. Президент, раз уж сказал, нужно его исполнять, послание президента, что на текущий момент мы не видим, что это сделано. Есть такая вероятность, что вот эти автомобили на армянских, на российских, на киргизских номерах наши, так скажем, таможенники, КГД скажут, эти автомобили завезены в виде конструкторов. То есть они, получается, заезжают по документам как запчасти, они были действительно разобраны, но они заезжают на границу в собранном виде. Почему они в собранном виде заезжают, но по документам уходят как запчасть, нам не ясно. Да, действительно, у нее есть грузовая таможенная декларация на кузов, на мотор, на ходовки и на другие части. Да, действительно, она по документам, она действительно растаможена в ЕАЭС как запчасть. Но машины целиком проезжают через границу. Как такое может быть? Цельная машина не может заезжать как запчасть, правильно? Что тоже непонятно. И получается, люди здесь их покупают, думают, что можно ездить. И в итоге их закрывают на штрафные стоянки, выставляют штрафы. И даже по 590 часть 2, если 2 раза получается, второй протокол получаете, первый раз штраф 10 МРП, второй раз штраф 20, либо лишение уже на год. Это на усмотрение уже суда. Вот такая вот сейчас ситуация в стране с иностранными автомобилями. Сәлеметсіздер ме, журналистер қауымы? Мен қазақ сөйлеймін. Бізде неге қазақ елінде, неге мына автокөлік, бізде негізі мәселе деген, проблема деген жетеді бізде ше. Сол проблеманың бір шеті біз келіп отырмыз. Біздің қазақ елінде неге, бұл өкіметке сұрақ сіздерге, журналистер қауымы, неге қазақ елінде мына автокөлік жайында полный бардак хаос? Неге? Бұл 2000, ана қазақ айтады ғой, даудың басы Дайрабайдың көк сиырынан басталды деп, сол мен айтайын. Бұл 2007-ден бүкіл қазақ елінің автопромын Лаврентий, Смағұлов деген азаматтарға алды қазақ елі автопромын төрт бұрыштап бүктетті, солардың қолына берді. Монополистер қазір өздерінің ойларын істеп отыршы. Біздің қазақта, қазақ халқында ешқандай таңдау жоқ. Мен неге Қытайдың тебуін, бізде Назарбаев президент айтты емес пе? Біз Мерседестен артық көлік ойлап таппаймыз. Неге мынандай хаос? Мен жұмысшы тап, мен қара халықтың ортасынан келіп отырмыш. Неге маған спокойно жұмыс жасатпайды? Жұмыс жасап, көлік мінсең, страховка дейді, стоянка дейді, штраф дейді, камера дейді. Даже элементарно бар ғой, менің таңдауым жоқ. Мен шетел көлігіммен келе жатып, мен өркениетті елдердің бәрінде, мысалы үшін, ақылы жол бар, ақысыз жол бар. Неге менде ақылы жол ғана бар да? Менде неге таңдау? Өкімет жасап берсін, жаңағы қазір итак жаман ғой, ақылы жолдың өзі тесік шұрық. Соны бізге ақысыз жоғып жасасын да, өздеріне салып алсын, 3 баласы, 4 баласы. Мен қарапайым халықтың бұл жан айқайыш, камера, 110-мен жүресің, 40, 60 ұйықтап кетесің. Мен өзім таксистпін, ол жасыратын ештеңкесі жоқ. Түсінесіздер ме, бұл өте күрделі мәселе. Мен айтайын дегенім, жаңағы 2007-де өздеріңіз бәрлеріңіз білесіздер, халықты алдына шықты да айтты. Біздің 2025 жылы бізде жаңадан өркениетті елдердің жаңағы Мерседес, BMW, Toyota
солардың заводтары болады. Біз 5 мың, 10 мың долларға көлік мінеміз деді. Алды да жаңағы азаматтарға, Смағұлов, Лаврентий, мен білмеймін енді, СМИ сөйтіп айтады. Солардың қолына берген кезде сөйтіп айтты бізге, осылай жақсы көлік. Біз бәріне көндік. Бір адамның қолына бәрін өткізіп берді. Енді қазір қандай халдеміз, өздеріңіз ойлаңыздаршы. Менің таңдауым жоқ. Ана капсула смерти, китайские машины. Почему біз давно придуманный велосипедті қайтын заново придумываем? Өздеріңіз сұрақ қойып, мен тепкім келеді. Неге мен Мерседес тепкім келеді? Мен Тойота тепкім келеді. Безопасная машина. Түсінесіздер ме? Сол өкімет жұмыс жасасын. Бұл анау төменнен кеп тұрған халықтың жан айқайы, мұң мұқтажы. Соны сіздерге жеткізіп отырмыз. Бұл жерде не только жеңіл көлік мәселесі, бұл жерде жаңа газелистер бар. Жеңіл көліктің, мысалы үшін, мен сіздерге айтайын, объемы үлкен көліктер, налог бізде үлкен. Газелистер, евразистеміз Белоруссияға кіре алмайды. Камазистер, тоннаж дейді. Бәріміз шулап жатырмыз. Админдер бізде бір-бірімізбен сөйлесіп, бәрін қандай проблема бар, соның бәрін ақылдасып отырмыз. Соны сіздер бір жақты қылып, мына өкіметтің басшылықтарына айтайын, шешіңіздер, ақылдасыңыздар. Бұл халықтың жан айқайы. Айтайын деп келіп отырғаным осы міне. Ассалаумағалейкум, бақ өкілдері. Мына осы айтқан сөздерге ары қарай қосатыным, бұл мәселенің негізі салдары. Мына біздегі еліміздегі автокөліктердің бір бөліктері жүре алмай жүргені, шетел нөмірлі автокөлікпен. Ал біреулері бізде мысалға 4 миллионға жоқ автокөлік болса барлығы, оның ішінде тең жартысынан көбі, яғни 2 миллионнан көбі 20 жылдан асқан. Яғни оның ішінде біздің мысалы Қызылорда, Түркістан облысында, тағы да басқа облыстарда 40 жыл болған автокөліктер әлі таксиде жүр. Ол Opel, Audi 87-88 жылғы сондай автокөліктер бар. Бұның барлығы не? Ол халықтың сол автокөлікті жақсы көріп, одан құтылғысы келмей, басқа автокөлікті алғысы келмегендіктен емес, ода таңдау болмағандықтан және мүмкіндігінің болмағандықтан. Оның кірісі аз, ол халықтың кірісі аз. Екіншіден, мына жаңадан автокөлік алайынсе, жаңа автокөліктер 10 миллионнан жоғары. Оған адамдардың ақшасы, кірістері аз болғаннан кейін, 10 миллионның автокөлігін ала алмағаннан кейін, осы автокөліктермен жүр. Енді шетелден автокөлік осыған деңгейлес жаңа автокөліктерменен параласатын шетелден автокөлік алып келетін болса, оған жаңағы кедергілерді қойып қойған. Бұл кедергілер, бұл қаншама жерде біз қанша осындай нелерден айтып жүр, площадкалерден айтып жатырмыз. Бұл олигополия, монополия жаңағы белгілі бір топтардың өздеріне ыңғайластырып қойған заңдар осылардың барлығы. Мына автопром деген біз осыған дейін 24-ші жыл петицияға да қатысты мен өз басым. Ол жерде барлық нәрсе дәлелденді, ашылды, қаншама осы мәселенің жан жақты бүкіл іріктеп, жіліктеп ашылған тон. Алайда сол петицияда қанағаттансыз қалдырды. Ол петицияның шешімімен мен және көптеген осы азаматтар келіспейді. Бұл осы автокөліктердің көп жерде жаңағы министрліктерде бізде үкіметте айтатыны, бұл перекупщиктер бұны осы мусировать ететін мәселені перекупщиктер дейді, алыпсатарлар. Алайда алыпсататын адамдар біздің арамызда жоқ. Мен өзім алыпсатар емеспін. Өзім 3-4 жылда ғана бір автокөлік алып сатам. Өзімнің автокөлігімді ғана. Ал осы автокөлікті алыпсатарлар негізінде осы жаңағы мына нелер автопром. Автопром бізде жаңағы баллонды салып қайттан сату деген, ол деген өндіру емес. Ол таза кәдімгі алыпсатардың несі, көзбояушылық. Ал енді алыпсатар арамызда халықтан да алыпсатарлар бар, перегонщиктер. Олармен бірақ біздің мына автопромның айырмашылығы, екеуі де алыпсатарда, бірақ мына біздегі заңды алыпсатар, мына автопром. Бұлар преференциялар бар, налоговый преференциялар бар. Бұлар таможенный пошлина төлемейді, қосымша құн салығын төлемейді НДС-ті.
өтел алымды төлемейді. Осы ал мына кім қарапайым азаматтар мына растаможканы төлейді, нені төлейді, қосымша құн салығын төлейді, және өтел алымды төлейді, және жаңа жылы ескілеу болса, оған алғаш тіркеу жарнасын да төлейді. Яғни мемлекеттің біз ажырамас бөлігі азамат, мысалға адам бізде ең бірінші құнды не болса, зат болса, мына мемлекет ішінде екеуі бір-бірімен сабақтасып ұштасып тұр. Біз адамның да жағдайын жасайтын болсақ та, мемлекеттің жағдайын жасайтын болсақ та, бізге мына өтел алымды алғаш тіркеу жарнасы деген кедергілерді алып тастау керек. Қазір мысалы күнде дабыл қағып жатыр, үкіметтің басы мына премьер-министр күнде бізге салық түспей жатыр деп кірісті, күнде қылғындырып жатыр, құрылыс компанияларында, ресторанный бизнесті қылғындырып жатыр. Болмаса біздің жаңағы парламенттің өзі айтып жатыр, осы заңдарды не қылып күшейтіп ақшаны түсіру керек дейді. Міне осы жерде, міне осы автопромның өзінде ақ көп мәселелерді шешуге болады, көптеген кіріс кіргізуге болады осы автопромның өзінен. Неге? Өйткені қазіргі уақытта дәл қазір мына автопромымыз бізде ақша төлеп отқан жоқ мемлекетке. Под видом жаңа өндірушіміз деп, өндірушіні қолдау керек деген преференциялар уже 20 жыл болды ма, әлі преференциялар алынған жоқ. Олар жаңағы нелер төлемдерді төлемейді. Ресми мына кірістер, мемлекет кірістер комитетінен алған ақпарат бойынша соңғы 3 жылдықта ең гигант деген біздегі автопром, жаңа Қазақстан, Hyundai, сол компаниялар үшеуі 2%-ның жуық 2% налоговый нагрузкасы. Ол деген сөз өте аз. Біздің бюджетке қазір көптеген ақша түсуге ықтималдығы болады. Егерде біз автокөлікке осы кедергілерді өтел алымды алғаш тіркеу жарна дегенді алып тастасақ, онда бізге жаңа автокөліктер келеді. Яғни біздегі 20 жылдық автокөлік емес, 5 жылдық, 7 жылдық автокөліктер кіріп, қаншама растаможкаге әрбір машинадан 500 мың теңгеден 1,5 миллион, 2 миллион теңгеге дейін кіріс түседі әр автокөліктен. Біздегі елдегі автокөліктерді жаңартамыз, мемлекетке кіріс түсіреміз осыменен. Және ең құнды деген біздегі адам құқығы, адамның жағдайын жасаймыз. Ең әуелге біздің конституция бойынша ең құнды нәрсе біз адамбыз. Автопром, олигарх деген ең құнды нәрсе олигархтар емес. Ең құнды нәрсе адамның жағдайын жасауымыз керек. Бұл белгілі бір перекөпшіктердің мусирет етіп жүрген әңгімесі емес. Автокөлік деген бұл өмірі, адамның өмірі. Жұмысқа баруға да автокөлік керек, бала шағаны тасуға да керек, жаңағы азық-түлікті тасуға да, оны сосын азық-түлікті өндірушілер де, бүкіл бизнестің барлығы осы көлікпенен тасымалданады. Сол себепті бұл нәрсені жаңағы үкімет басындағыларға шақырарын. Жаңағы перекөпшіктердің мусирет етіп тұрған әңгімелері, бұл автокөліктен басқа мәселелер көп. Сондықтан автокөлік мәселесін қарастырмаймыз деген нәрсені олай деп айтпасын. Сондайға шақырамын үкімет мүшелерін. Бұл біздің экономиканың қайнар көзі. Бүкіл жаңа заттардың құндарының өсуі, автокөліктің құнының өсуі, жаңағы біздің автокөліктердің жылының ескіріп, экологиялық жағдайдың күрт нашарлануы, барлық қаншама салдарына әкеліп соғып тұр. Осы себепті мен және біздің осы қолдайтын азаматтар осындай ұсыныс бердік, Аманат партиясына бердік, үкіметке де осы немізбен айтып, осы площадкада қазір айтып алып жатырмын. Біздің ұсынысымыз Ресейде және Беларусь елдерінде жеңілдетілген льготный, орысша айтқанда, льготный тіркеу өтел алым деген бар. Ресейде ол 26 мың теңге. Бізде мысалы 3 миллион теңге болатын болса, Ресейде 26 мың теңгеге тіркеуге болады автокөлікті. Егерде өз басына ғана алатын болса жеңіл автокөлікті. Беларусь елінде ол 126 мың теңгенің жуық осы тіркеу. Яғни не деген сөз? Біз мысалға қасымыздағы одақтас елдеріміз, Беларусь пен жаңа Ресей елдерінде осындай жеңілдіктерді жасап жатыр тәжірибеде. Біз неге соны алмасқа, неге біздің қазақ еліне осындай жағдайды жасамасқа? Қанша олар да біз сияқты демократия елдер ғой. Дәл біз сияқты.
солар сияқты жасайық та бізде. Жақсы жақтарын алайық та. Біздің сол ұсынысымыз жеңілдетілген өтел алыммен алғаш тіркеу жарнасын 200-250 мың теңге көлемінде бекітіп, егерде адам біздің жеке тұлға өзінің жеке мақсаттарында пайдалануға алып келетін болса, соған жаңа 200-250 мың теңгенің көлемінде өтел алыммен алғаш тіркеу жарнасын бекіту. Енгізу осындай бір нені үлготный түрін енгізу керек автокөлікті тіркеу заңдылығына. Сол себепті осының арқасында біз көптеген мәселелерді шешіледі. Бұның артында ары қарай әлеуметтік жағдайға да, біздің экологиялық жағдайға да, тіпті ең бастысы қазір біздің мемлекетімізге кірістер көп түсетін болады. Біздің автопромнан көрі қазір 5 есе жаңа кірістер, кем дегенде 5 есе ақша көп түсетін болады. Елдің барлығы автокөлік алып келе бастайды. 40 жылдық машиналардың бәрі кете бастайды бізден. Автопарк жаңара бастайды. Біз үкіметтен осы сұрарымыз, халыққа көмектесіп автокөлік бермей-ақ қойыңыздар. Ешқандай субсидиялап, мына автопромнан не қылып жаңа 4% қылып субсидияламай-ақ қойсын, басқа алмай-ақ қойсын, көмектеспей-ақ қойсын, тек кедергі жасамасын. Өтел алым первичке дегенде алып тастасын, сол өзі кедергі жасамаса, халық өзінің күнін өзі көреді. Және мемлекетке де көптеген ақша түсіреді. Сол мен айтарым. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, жақсылар? Мен жаңа айтайын дегенім, мен өз неде бізде группа деген бар. Ол группада мысалы қазір менің жеке өзімде 13 группа бар. Оның ішінде 13 мың адам бар. 1025-тен. Өшіртші бір микрофондарын. Сол группаның ішіндегі бәрі отқан қара халық. Оның ішінде министр отпайды, ешкім отпайды, бәрі жаңағыдай таксовать етіп жүрген, кредитін төлеп, квартира төлеп жүрген, бәрі қара халық. Енді ол кісілер қол жайып үкіметтен ештеңе сұрап отқан жоқ. Ол кісілердің астындағы көліктердің бәрі шетел көліктері, оң жақ рөлдегі Альфард, Эстимо тіркелген көліктер, шетелден келген көліктер. Жарайды, рахмет, алғысымыз бар. 2022-де легализациялап 304 мың көлікті легализациялап берді. Оған да рахмет. Бірдеңе айтсаңыз, сразу 1 жыл сіздерге уақыт берді, 1 жыл. Оны барлықтарыңыз білесіздер. Легализация 1 жыл толық жүрген жоқ. Білесіз ғой сізге? 4 ай басталғалы бері 4 ай отработка деді, анау деді. Ары кетсе бір 5 ай легализацияға да жүрді. Оны бәрін дәлелдеп те береміз, қағаз жүзінде де бар. Ең бірінші алған көліктің алған нөмірдің техпаспортында көліктің несі числосы да тұр, қай кезде бастап легализация басталған. Сондықтан оны бүйтіп абыройға айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. 1 жыл берді, андай қылып. Сондықтан сол көліктердің ол кезде енді қазір после сентябрь деген мәселені туындап нағып алды. Ол кездегі алған көліктерін, олар после сентябрь ма, до сентябрь ма, оны тексеретін жүйеде болған жоқ. Сондықтан ол қара халық енді бәрі жақсы машина, жақсы көлік міну үшін таксовать ететін бәрі қара халықтар. Соны міну үшін 7 адамдық көлік алады. 7 адамдық көлік алған, төзімді көлік алады. Оның бәрі білесіздер, Альфард, Эстимо деген сияқты оң жақ рөлдегі таза Япониядан келген көліктер олар. Енді сол көліктерді алған кезде оларда жүйе болған жоқ. Ол көлігі до сентябрь ма или после сентябрь оны тексеріп беретін де тексеріп береді. Алатында жаңағыдай үкіметтен ешқандай не болған жоқ. ДГД-ға, таможняға жазды, бірақ ответ отсутствует деген жазу келеді. Ол да ответтер бар, бәрін көрсете аламыз, егер сұрап жатса. Ендігі мәселе, қазір біздің жүруімізге, өзіміздің жеке шаруамызды таксовать ететін жігіттер, мысалы трассада жүретін, қаланың ішінде жүретін жүр. Бүкіл индрайверден де алып тастады жүйеден, Яндекстен де алып тастады оң жақ рөлді көліктердің бәрін. Жан жақтан қай жерден қысым бар, сол жердің бәріне қысым келіп жатыр. Енді өз нелерімен жаңағындай өз шаруаларымен, өз несімен жүрейін деп ешкімнен ештеңе сұрап жатқан жоқ. Бәрінде қысым жан жақтан. Мына болмайды, штраф сәйкес қалмайды. Болмаса штраф көбейеді. Штраф ешқашан жаңағындай уведомление дейді ғой, штраф келгенде. Онда ешқандай келмейді штраф. Өйткені неге? Онда страховка жоқ. Страховка заң түрде берілсе, ол кісілердің бәріне штраф келеді, уведомление келеді. Олар біліп отырады қанша штрафтар бар екенін. Олар төлеп отырады сосын.
Ал қазір страховка беріліп жатыр, беріліп жатқан жоқ, беріліп жатыр. 60 мыңдап, 70 мыңдап, 50 мыңдап 6 айға 1 жылға беріліп жатыр. Оны сол қара халық сатып алып жатыр. Сатып алып, сонымен жүріп, біз заңды жүрдік деп жүріп ойлап жүрген халықты ГАИ қызметкері ұстайды да, мынауыңыз 5 теңге жарамайды дейді да, қамап тастап жатыр. А бірақ ол заңсыз болса, неліктен ол сатылып жатыр ол страховкалар? Неліктен халық оны алып жатыр? 50 мыңға, 60 мыңға, 70 мыңға. Ондай страховкалар да бар. Вот сондай мәселелерден біз штраф сәйкес жатқан көліктеріміз бар, шығара алмай. 500 мыңдап, 600 мыңдап келіп жатқан штрафтарымыз бар. Оны төлеп жатқан жоқ, төлеп жатыр, бәрі төлеп жатыр. Төлеген жігіттер де бар арамызда. Қағаздар да бар, көрсетуге болады. Сондай мәселелер болып жатыр. Енді бізге ештеңе біз үкіметтен барлықтарыңыз білесіз, біз бармаған жер, ашпаған есігіміз қалмады. Барлық жерде отказ. Енді соңғы үміт сіздерде. Сіздердің арқаларыңызда, сіздердің көмектеріңізбен біз жоғарыға жеткізсек деп отырмыз. Бізге үкіметтен ешқандай керек емес. Бізге тек қана өзіміздің астымыздағы көлігімізді бір адамға бір келкі льготный деген болады, сондай өткізіп берсе болды. Одан артық ештеңе сұрамаймыз. Дәл өзіміз тіршілігімізді істеп жүре береміз. Страховкамызды алып та, страховка ең болмағанда осы мәселелердің бәрі шешілем дегенше, ол енді ол сразу шешілетін нәрсе емес ол енді. Шамалы жоғарыдағы кісілер ақылдасып бір шешім тапқанша заңды түрде 2023-ге шейін страховка беріліп келді ғой, заңды түрде. Сол страховканы қайтадан жаңағындай күшіне енгізіп, қайтадан бізге шетел көліктеріне страховка берілсін. Мақұл. Қазір бізге олар айтады бізге, санын білмейміз көліктерді. Шетел көліктер қазір қайтадан көбейіп кетті, әлде де көбейіп жатыр. Бірінші несінде президент мырза айтқан екен, легализациялап беріңіздер, легализациялап берді, рахмет. Ал екінші жолдауында айтқан екен, таможняны жабыңыздар деп. Ешқандай жабылған жоқ, таможня ашық тұр әлі. Любой нәрсені кіргізе бересіз қазір. Оны бәрі біледі оны. Альфарттар қазір де келіп жатыр. Ешқандай теріне жоқ. Шектеу жоқ ешқандай. Қанша машина алып келемесе, сонша машина алып келе бересіздер. Сондықтан бір хотя бы 6 айға страховка беріп көріңіздерші, заңды түрде. Көресіздер Қазақстан Республикасының қанша шетел көліктері бар екен. Былтыр легализацияның кезінде 2022-де сіздер қалай статистиканы білдіңіздер? Статистиканы білген кезде ол кезде страховка официально берілді. Сондықтан ол официально халық страховка алды. Сол страховка алғанда қанша көлік бар, қанша не бар екен бәрін біліңіздер. Ал қазір официально страховка ішінде беріліп жатқан жоқ. Сондықтан шетел көлігін санын ешқандай білмейсіздер. Шарлапаев мырза айтты. Шетел көлігінің спискісін алып келіңіздер деді. Біз бүкіл группа біледі, бүкіл халық біледі. Біз әрқайсының иінімен, телефон нөмірімен, машинасының нөмірімен осындай қағазбен 2 том қағаз әкеп бергенбіз алдына. Егер 50 мыңнан сандарыңыз асса, біз легализацияны қарастырамыз деген. Не болды жігіттер? Білесіздер ғой не болғанын? 50 мыңнан емес, 250 мыңнан асып кеттік біз. Қағаз жүзінде дәлелдеп бердік алдына. Олар бізді ойлады аз деп, 3 мың, 4 мың деп ойлады. Ал біз официально осылай әр қаланың админдері жиналып келіп, алдына 250 мың көліктің, шетел көлігін спискін тастаған кезде Шарлапаев мырза мені жоғарыдан звонок келді, мен срочно кетуім керек деп орнынан тұрта кетіп қалды. Ары кетсе 1 сағат, жігіттер мен қазір 1 сағатта қайтып келем деді. Оны видеода да бар, бәрі бар, қалай кетіп қалған, қашып кеткенін. Біз есін аузында күттірік 1 сағат бойы. Оның заңдары келді, біз алдандырып тұрғанда Шарлапаев мырза былай шықты, қашып кетті. 50 мыңнан асса қарастырып береміз деген. Ең болмағанда страховка береміз деген. 50 мыңнан емес, 250 мыңнан асып кеттік біз. Ал оны біле тұра ол уже сразу бітті уже. Қашты да кетті. Біз қағаз жүзінде дәлелдеп бердік. Оны ауызбен келіп айтқан жоқпыз біз. Біз 250 мыңыз біз мынандаймыз деп. Мынау Запад, батыстың өңірінің өзінен 200 мыңнан астама көлік келді мысалы, тіркелмеген. Шетел көліктері. Сондықтан шетел көліктері Қазақстанда саны өте көп. Ол жаңағы үкімет деп отқан кісілер, сіздер қаяқтан санап отқандарыңызды білмеймін. Бірақ 6 айға рұқсат беріңіздерші страховканы, 6 айға. 6 айға рұқсат берсеңіздер, қанша мың көлік бар екені Қазақстанда от сол кезде белгілі болады. Ол 6 айдан кейін ары қарай бермей қойыңыздар. Егер санын білгілеріңіз келіп жатса. Мына қара халықты, мысалы Тараз қаласы, Қызылорда қаласы, Шымкент қаласы. Тараз қаласы ол Жібек жолында орналасқан үлкен қала. 400 км набасында. Сол жерде қатты қысым болып жатыр. Мына жақтан кіре беріс жағы мен шыға беріс жағынан кәдімгі пост қойып қойған. Пост деген ол не ол? 4 патруль тұрып алады. Сыртында жазылып тұр, патрульдік полицияда ол патрульдеу керек. Ол постта тұрмау керек ол. Ал олар екеу-үшеу тұрып алады да бүкіл шетел көліктерін ұстап, сол жерден апарып қамап жатыр. Ал ол жерден қызылордалықтар өтеді. Шымкенттіктер өтеді, түркістандықтар өтеді, Запад өтеді, Алматы, былай осы жібек жолы болған соң екі ортада такси тасымалдайды.
соның көліктерін бәрін қамайды. Видеолар да бар, қазір көрсетіп беремін сіздерге. Ішіндегі адамдар, клиенттер отқан адамдармен бірге түсіріп, көлікті әкетіп қалған кездері де болған. Оның бәрінде видеолар бар, біз айтып отқандардың бәрінің дәлелі бар. Видеосымен бар, қағазымен бар. Қанша көлік бар екенінде. Ал осыны бір негізі шындық батады ғой, бататын жерге. Бірақ осы шындықты біз айтып жатық, шырылдап жатық, бірақ ешкім бізді тыңдап жатқан жоқ. Біз баратын жерге бардық, кіретін жерге кірдік, барлық жерде кіріп жатырық. Еш жерде бізге жаңағындай не болып жатқан жоқ. Тек қана жаңағы алдау, арбау, жаңа ертең кел, арғын кел, ындай істеп кел, мындай істеп кел болды. Одан артық біздің сұрайтынымыз жаңа жоғарыдағы отқан кісілер осы жаңағындай бір келкі бір адамға көлік мақұл перекупщик деп жатыр екенсіздер барлықтарыңыз. Перекупщик болса, мында Нұржан Омаровқа бір машина оформить еткізіп беріңіздер, болды. Одан артық ол басқа көлік оформить ете алмайтындай болып қалсын, болды. Сондай бір адамға бір келкі шетел көлігін оформить еткізіп беріңіздер, болды. Одан кейін таможняны жабыңыздар, шетел көлігін кіргізбеуге. Ол өткен жаппасаңыздар, ол артты ертең қазір после сентябрь деген әңгіме шықса, ертең после март деген әңгіме шығады. Одан да админдер бар. Одан да шығады небір мықты батырлар. Сол үшін таможня бірінші жабыңыздар, полный. Таможня жабылсын, іштегі Қазақстан Республикасында ішінде тұрған көліктердің, шетел көліктеріне бүкіліне страховка берілсін, саны шығады, сол шыққан санына статистикамен. Бәріне бір келкі бір-біріне көлікті оформить етіп қазақ жүзінде. Қазіргідей емес андай, временный конструктор деген, конструктор көліктері жүр, кассирге айтып береді, қалай екенін оның бәрін. Нөмірін беріп алды да, енді қазір шығып, оны учеттан да шығара алмайды, ештеңе қылмайды, бәрі воздухтағы машиналар. Оның бәрі қазір серияға түсіндіріп айтып береді. Сондықтан мен біздің айтайын деген мына группадағы халықтың жан айқайы ештеңе сұрап отқан жоқ, ештеңе. Оны да сатып аламыз деп тұр. Заңды жүзінде осы мәселе шешілем дегенше, бұл мәселе әзір бүгін ертең шешіліп кететін мәселе емес. Заң жүзінде страховка берілсін. Біз страховка жайлы бармаған жеріміз қалмады. КАПқа бардық, КАП АФР-ге жіберді, АФР-ге бардық, АФР МПС-ге жіберді. Оны кісілердің бәріне барып, бәріне жауабымызды алдық. Бәріне жиналысымызда, видеомызда бар. Бірін лақтырып жатыр. Ешкім мойын алғысы келмейді страховка жайында. Так что сол біздің сұрайтынымыз страховка. Заң жүзінде. Ең болмағанда 6 айға берсін, Қазақстан Республикасындағы шетел көліктерінің сандары шығады. Ал сол кезде көп пе аз ба екен, сол кезде бәрі білінеді. Айтарым осы. Осы мәселе шешілем дегенше бізге заң жүзінде страховка. Ешқандай қысым көрсетпесін шетел көліктеріне. Емін еркін жүріп, олар енді ДТП болып жатыр дейді. ДТП не только альфардтар болып жатыр. Тек қана альфард болған кезде бүкіл семейге шығарып, қалған машиналар сонда авария болып жатқан жоқ па? Мерседес авария болып жатқан жоқ па? Грузовой, спринтер дегендер, оң жақ, сол жақ түрлі. Олар да авария болып жатыр. Ешкім өлем деп шықпайды ғой, таксовать еткен кезде. Әйтеуір бір альфард аударып қалса болды, бүкіл семейге шығып кетеді сол. Ойбай, мына альфард, оң жақ түрлер, оң жақ түрлі. Ол көлікке байланысты емес. Ол адамның басы немесе самолетті де аударып тастайды былай келгенде. Так что ол біздің альфардтарды оң жақ түрлерде ұстап алып кінәлай берудің қажеті жоқ. Альфард андай, альфард мындай деп. Альфард сендердің кобальттарынан жақсы айналыңдар. Сөзің шын дұрыс па? Дұрыс. Так что кім барып 6 миллионы болса кобальт пен альфард қойсын жалды, альфард алады бәрі. Так что біздің айтатынымыз сол болды, басқа ештеңе сұрақтан алмаймыз. Клиенттен сұрамаймыз, талап етеміз. Страховка берілсін, заң жүзінде официально осы Қазақстан Республикасының қарастырылған 2022-де қалай заң жүзінде берілді, солай қайтадан берілсін болды. Ал одан кейін жаңағы жоғарыдағы мәселені қарастырып шешем дегенше осы заң жүзінде тоқтатпай ешқандай қысымсыз жүріп, жұмыс шаруамызды жасап жүре берейік. Сол мен айтарым, болды. Конструктор туралы президентimiz легализациялап берді. 1 сентябрьдің қай уақытында? 22 жылдың 1 сентябрьінде президентimiz жолдама жасап, соны айтты. Осы күннен бастап қазақ еліндегі шетел көліктерін бір реттік рәсімдеп беріңдер деп. Оның ішінде рәсімделген көліктер, соның ішінде екі мәселе бар. Біреуі конструктор тура менің машинам. Ол машина менің атымда қалу керек екен, өлгенше. Ола ешқайда оформить етілмейді. Мен неге менің құқығымды таптау емес пе? Мен штраф төлеймін, налог төлеймін, страховкам бар. Мен қазақпын сондай. Шешем ауырса, менің балам, қызым мысалшын байға тисе, нені ететінші, көмектесетінші. Сол кезде мен машинаның түріне қарап отыруым керек пе? Неге менің құқығымды шектейді?
легализацияланды. Легализация барысында мен сол істің басы қасында болдым. Менің президент 1 сентябрь күні сөйледі, бірақ легализация кезінде олқылықтар өте көп болды. Оның бәрі айтылмайды. Біресе база істемей қалады, біресе система шейкі. Ең бірінші көліктің, мына конструктор көліктің 26 май күні оформить етілді, конструктордың өзі 26 май. Есептеңізші, анау сентябрьден бастап майға дейін қанша уақыт? 6 ай, ары кетсе 5-6 ай, максимум 6 ай ғана легализацияланды. Көліктер легализацияланды. Ол 1 жыл легализация жүру керек еді, бірақ 6 ай ғана жүрді. Біздің бәрі қазақ халқының құқын таптау емес осының бәрі. Неге жоғары жақтағылар ойланып, бәрінші кесіп пішіп, неге жұмыс жасамайды? Біз уже халық, мына ең төмен жақтан келіп отырған халық, біз оңды солымызды уже білеміз, кімнің ақ, кімнің қара екенін. Рәсімдеп берсін бізге дұрыстап. Ол сатылатындай қылып. Бірақ кнопка ғой, мына жоғары жақта басшылықтар. Лоббистердің нелерін, сөздерін лоббировать еткенше біздің қазақ халқының азаматтарын. Біз ештеңе сұрап отқан жоқпыз ғой сіздерден. Мысалы үшін үкімет сіздерден ештеңе сұрап отырған жоқпыз. Берші маған, бізде үйсіз қазақ қаншама. Берші маған үй. Маған мен рабочий класс, маған создавайте место, чтобы мен спокойно барып жұмысымды жасап, жан-жақтан қыспап, мына үстемдік таптың қинай бергені дұрыс емес. Біз жан айқайып осы халықтың мұң-мұқтажын жеткізу үшін келіп отырмыз. Конструктор рәсімделсін, соны бір шешімге келтірсін мына өкімет. Қолдарынан келеді ол. Мен жаңа айтқаныма қоса кетейінші. Екеуінің айырмашылығы. Автопром, оларда преференциялар бар. Таможенный пошлина төлемейді, қосымша құн салығы НДС төлемейді, және өтел алым төлемейді. Енді олар қазір егерде мына льготный не басталса, егерде үкімет егерде осы ұсынысымызды қабылдап, жеке тұлғаларға жеке қолданысына жеңілдетілген өтел алыммен алғаш тіркеу жарнасын егер енгізсе, онда қандай соның салдарында не болады? Мына біздің автопром одан кедейіп қалмайды, одан бір автокөліктерін сата алмай қалмайды. Өйткені оларда преференция бар, яғни преференцияның арқасында олар автокөліктен жаңа несі конкуренция жасай алады. Ол мысалға 5 миллион теңгеге шетелден жеке адамменен біздің автопром алатын болса, екеуі 5 миллионнан. Олардың растаможка нені НДС-ті төлемейді да, қарапайым халық төлейді. Яғни ода уже преимуществосы артықшылығы бар. Ол осы біздің рынокке, біздің мына нарыққа арзандатылған бағамен сата алады. Яғни мына үкіметке айтарымыз осы, неге біздің автопромға беріліп атқан преференцияны олар қолданып, олар бағаны төмендетіп сата алады ғой. Бізде қазір фактически керісінше болып тұр. Мына жақтан сырттан алып келген автокөлікті барлық құндардың бәрін төлегеннен кейін де осындай жаңағы космический өтел алыммен алғаш тіркеу жарнасын бәрін төлегеннен кейін де жеке тұлғалардың алып келген автокөлігі рынокта 8 миллион теңге, біздің мына автопромдікі 13 миллион теңге. Қандай? Мысалы, ол ешқандай төлемді төлеп жатқан жоқ. Сол аппетиттерін, енді тәбеттерін түсіру керек те, ол 6-7 миллионға сатсын, мына қарапайым халықтық 8 миллион болсын. Сол кезде жаңа автокөлікті бәрі содан алатын болады адамдар. Өйткені ода преференция бар. Жаңағы неден 27%, кем дегенде 27% онқа төмен болады уже бағасы. Осы айтайын деген. Екінші мәселе, бізде осы легализацияның кезінде 1000 машина, 1000 автокөлікке растаможкаге қарызың бар деп қазір хабарламалар келіп түсіп отыр. Легализациядан өтіп кеткен. Сөйтсе, олардың уәждеуі былай. Грузиядан келеді дейді автокөлік, содан кейін ішке кіргеннен кейін оған басқа армян нөмір салынып алып, сөйтіп легализация жасап жіберген дейді. Бізден сосын сұрақ қойдық сол неге кірістер органына. Неге оны енді тіркеудің кезінде неге соны анықтамадыңыздар деп. Өйткені оларда база болған екен сол кезде. Арменияның, Грузияның базалары әкеліп қойған екен. Сол жақтағы тіркелген автокөліктердің базаларымен обменге. Сөйте тұра, база бола тұра, бұлар жаңа тіркеу жіберген. Өздері проглядели, системалар дұрыс жасамаған. Сөйтеді, қарапайым халық енді қазір зардабын шегіп жатыр.
жаңағы қаншама қарызға кіріп жүр. Өзінің автокөлігі бір 3 миллион алып келген автокөлігіне 3,5 миллион теңгеге қазір таможня пошлина төле деп бізде Қызылордалық бір азаматқа сондай не қойған. Өте күрделі, жағдай күрделі ол өткені. Ол қарапайым халық 100 мың мен 200 мың мен кірісі бар. Қазір шеше алмай жатыр, қаншама органдарға барып жатыр, төлеу керек деп жатыр. Жоқ, бұл штраф емес, кәдімгі таможенный не, платеж деп келеді. Уведомление. Ресми кәдімгі қолға тапсырып. Легализация болып кеткен. 1,5 жылдан кейін келеді. Енді өздерінің несі бар да, жаңағыдай ағаттығы бар. Өткізіп алған, жаңағы несін тексермеген, Армениядан келген ба, Грузиядан келген ба. Мына адам, азамат, жаңағы легализация жасаған азамат, ол білмейді өзі, қай жақтан келген. Ода база жоқ. Ол келіп осы органдарға келеді, жаңа автоционға, ЕГОВ арқылы заявкасын беріп көреді, одобрение шығады. Сосын барады да автокөлікті тіркейді. Ол бір ешкімге барып, мына жаңағы не қылып өткізіп жіберейікші мынаны темный немен деген ондай болмаған. Президент бізде легализациялап берді. Бізде қанша? 304 мың машина легализациялап берді. Соның ішінде 105 мыңы конструктор. 105 мыңы конструктор көлік. Сол 105 мың конструктор. Қалғаны времени бар, постоянкысы времени бар. Сол легализацияланған көліктерге міне 1,5-2,5 жыл болды ма? Біткел 2,5 жылдан кейін сондай жаңағы КГД-дан ба 14-14-тен ол 1 миллион 800 мыңнан 3 миллион 800-ге дейін жаңағы хабарламалар келіп жатыр. Төлеу керексің депші. Легализацияланған көліктер. Соны білмейміз. Легализация қойылатын талаптар автокөлікке 4 талап болды. Бірінші 22 жылдың 1 қыркүйегіне дейін кірген болу керек. Сосын осы біздің кедендік одақта кедендік тазартудан өткен болу керек. Сосын ешқандай қудалауда, жаңа неде арест дегендерде болмау керек. Төртіншісі уақытылы кірген болу керек. 01-07 заявкасы болу керек. Ол заявка дегенді өздері шығарып. Осы талаптар болу керек тұғын. Яғни система ЕГОВ, мына Халық банктың приложениесі арқылы заявка беруге нелер ашылды. Терезелер ашылды. Сол кезде ол негізі программаға қойылған болатын. Мына талаптар ше, мына кіргендігі, оны кедендік тазартудан өткендігі, осы нәрселердің бәрінен тексеріліп, содан кейін барып оған мақұлдау берілу керек тұғын. Оған мақұлдау келіп қойған. Бұл өтіп кеткен. Уведомление түсіндіріп айтып жүрші, пара. Заңсыз сіздерден сол ақшаны, миллионнан асты ақшаны қазір заңсыз сіздерден талап етіп отыр. Ол енді қазір дәлелдеп отыр. Мына Грузиядан келген дейді автокөлік. Грузияның нөміріменен Грузиядан кірген дейді Қазақстанға, сөйткенде Қазақстаннан армияның нөмірін салып алып жүрген дейді. Бірақ ол уже қолдан сатылып келгенде қарапайым мына соңғы осының несі азамат соны мініп алады да, сосын легализация барған кезде одобрениеден өтіп кетеді, мақұлдаудан. Жоқ, ол президенттің жарлығымен ол бір реттік жолмен легализацияланды. Сол легализацияланған көлікке неге олар жаңағындай штраф салып отыр? Штраф или ақша. Ол аз ақша емес, 10 мың теңге, 20 мың теңге емес. Жаңағы легализацияланған көліктер соларға, түсінесіз бе? Соларға келіп отыр. Ол жаңағы 10 мың теңге, 20 мың теңге ақша емес. Ол 1 миллион 800 мыңнан 3 миллион 800-ге дейін. Сіздер запрос жіберіп көрдіңіздер ме? Ол қандай, неге байланысты жіберген штраф екенін? Растаможка төлеңдер дейді. Жаңағы мен айтып отырмын ғой, ол Грузиядан келді, Армения сендер тағып алғансыз. Ол қайдан тағады, ол жаңа қарапайым халықшы? Олардың айтуы былай да, жаңағы кедендік біздің тазартудан өтпеген дейді, талапқа сәйкес емес. Және Грузиядан келгендіктен сол уақыттан бастап еще пеня қойып отыр, сол 3,5 миллион теңге. Олардың уәжі былай, сен келген кезінде, автоционға келгенде, ненің кірістер органдарына келіп, жолығып документ құжаттарында тексертуім керек дейді. Бұл жаңа азамат айтады, менің мақұлдайтын не бар ғой, терезе енді. Қазір бәрі цифровизация ғой. Содан бердік дейді мақұлдауға. Бүкіл құжаттардың жаңағы кодтарын басқаларын бәрін беріп отыр. Ең кодын, керекті құжаттарын бәрін беріп отыр. Олар мақұлдап отыр. Енді келеді, ең соңына келген кезде, мәреге жеткен кезде, сен өзімізге қолма-қол қағаздармен біздің алдымызға келуіміз керек. СМС мемлекеттік кірістер комитетінен келіп отыр ма? Иә. СМС-тік айтса фарық. Бар, PDF-пенен бар. Бар. PDF. Қазір соңына беріңіздерші.
мен легализация деген сөздің мағынасы өздеріңіз ойлаңыздаршы. Легализация ол жаңағы менің түсінігім бойынша, мен де қателесетін шығармын. Ол жаңағы құжаты жоқ, ол жаңағы или құжатының срогі өтіп кеткен сондай нәрсе заңдастыру ғой, заңдастыру. Заң бойынша. Сол біз осы жолы легализация емес, заңдастыру жүрді. Бұл екі сөздің мағынасы екі түрлі де. Бізге керек жоқ көліктердің бәрі, жаңа керек жоқ документтерді сұрады. Бізде бар ғой халықтың есін шығарып жіберді. Документті қайдағы жоқ документ. Келдің, біз айттық, талап қойдық басында үкіметке. Біз айттық, біз жаңағы қолымызда бар техпаспортпен, и жаңағы біздің правамызбен, удостоверениемізбен, давай сендер рәсімдеп беріңдер. Олар қайдағы жоқ, мен Россияға баруым керек, мен Арменияға баруым керек, мен Грузияға баруым керек, оның рәсімделу керек. Ол рәсімделу керек қой. Ол не үшін мемлекет, если ода база болмаса, менің қолым қысқа, мен қарапайым халқым, оларда база бар, жан-жаққа шықсын. Не үшін жаңа сыртқы істер министрлігі бар? Неге жұмыс жасамайды бұлар? Кезінде біздің мемлекетте легализация деген тек қана автокөлікке емес, мүліктің барлығына болды ғой. Соның ішінде олигархтарға көптеген ақшаларды жан-жаққа жымқырғандарға да болды да, оларға миллиондап, миллиардтаған ақшалардың мүліктерін барлығын легализация жасады. Қарапайым халыққа келген кезде бір болмайтын бір ғана автокөліктің өзіне сондай жаңағы растамашысын төле деген енді ұят біздің мемлекет үшін. Байқайсыздар ма, бізде последний үш жылда біздің жағдайымыз неге күрт өзгеріп кетті? Неге? Біз қарапайым халық соны біз білеміз неге. Камера дейді, штраф дейді, банктың кредит, үйсіз қазақ, көліксіз, заңдастыра алмай жүрген қазақ бәрі. Неге бұл үкімет қарамайды мына халыққа? Неге қарамайды, айтыңыздаршы, неге? Үкімет еститін үкімет бар ма? Бізде айтады жаңа Қазақстан дейді, естуші Қазақстан дейді. Қайда сол азаматтар? Неге жұмыс жасамайды сол кісілер? Біз анау төменгі таптан келіп тұрмыз, ең төменгі таптан. Қарапайым халықпыз біз. Үйсіз, күйсіз, көлігімізді заңдастыра алмай жүрген. Неге бардақ, неге хаос осының бәрі? Неге жүйелі заң жоқ? Енді ол жаңағы бізде, мен сіздерге айтып отырмын, группада бәрі жаңағыдай, ешкім министр жоқ, бізде политик жоқ, не жоқ, бәрі таксистер. Оның егер шетелден сол әлфартты өзі барып әпкелгенін, мысалы өзі барып әпкелгенін көретін жүйе бар ғой, дұрыс па? Жоқ па әлі? Таможнядан өтеді ғой ол. Жүйе бар ғой. Егер соны өзі барып әпкелгенін растайтын болса, оған бермей-ақ қойсын. Осы Қазақстан ішінде сатып алғандарға берсін ше. Алдап қалғандарға берсін. Бір сентябрьден президентіміз мақұл, сіз айтып отырсыз ғой жаңағы. Қыркүйектен кейін кірген көліктерді одан кейін болмайды деп айтасыз. Ол жарлығында айтты, дұрыс па? Бірінші жарлығы орындалды ма? Неге екінші жарлығы орындалмайды ше? Одан кейін неге президентіміз айтып отыр ғой? Жолды жабыңыздар деп, таможняны жабыңыздар деп. Нелегальный авто кірмесін деп отыр. Ал неге кіреді? Олар кіргізеді. Кімдер кіргізеді? Ақшалы, қалталы адамдар кіргізеді. Ақшалы, қалталы адам 10-15-20-дан алып келеді да, қарағалыққа сатады. Оны қарағалық алады. Мен мына қасымда жүргеннің бәрін осы жақын арасында бәрін танимын. Біреу бар алып келген жоқ. Жоқ, онымен келсеңіз деп айтып отырмын, жаңағы жарлықпен. Мемлекеттің жаңағы әрекетсіздігі, шекарадан көлікті шектемей, кіргізіп жіберіп, оны бір білмейтін адам сатып алып, одан заңдастыра алмай жүргенін келсеңіз деп айтып отырмын. Бірақ қазір енді көп балаларда бізде қарап отырамыз, сол кезде жеке өзіне әкеліп алып, кейін шулаймыз, сосын тағы да істеп береді деген сияқты көңіл күймен жүргенде бір топтар мысалы. Ол басқа топтар болды. Мен жауапты кішкене толықтырып жіберейін. Негізі сұрақ былай болған болса керек, екіге бөліп алу керек. Жаңағыдай заңсыз кірген автокөліктер бар. Озық болып кірген, біздің сәйкестендіруге жатпайтын, сертификат ала алмайтын автокөліктер. Және расымен де рәсімделіп, бізге заңды түрде кіріп жатқан автокөліктер бар. Оларға бірақ кіргеннен кейін екі кезеңі бар. Бірінші кедендік тазартудан өткізеді. Жаңа бірінші біздің метрологиядан неден бәрінен өткеннен кейін кедендік тазартудан өтеді. Содан кейін екінші кезеңі автокөлікті тіркеуге келген кезде өтеле алым, алғаш тіркеу жарнасы дегендер болады. Осы бірінші кезеңнен өтіп алатын автокөліктер бізде заңды деп есептеледі. Соны бөліп алайық. Жоқ, біздің группада ең шетел көліктері оң жақ рөлдер армян, қырғыз, орыс, моңғол, грузин бәрі темір нөмірлер. Воздух дейді ондарды. Воздух деген Қазақстанға жаңағы көліктер запчасть болып келеді, без нөмір келеді. Без нөмір. Только, но запчасть дейді да кіргізе салады. Бірақ 4 дөңгелегімен кіре береді.
И Қазақстанға кірген кезде 60 мың теңгеге армияны или өзің қалайсың өзің? 777 макс деп жазбасаңыз да болады ала нөмірге. Түсіндіңіз ба? Арыңыз макс болса. 60 мың теңгеге нөмір сатып аласыз, болды тағып аласыз, жүре бересіз. Заңды кірген автокөліктер, олар ана жақтан декларация ашып келеді, Қазақстанға кіреді, сөйтіп 10 шақты күннің ішінде заңдылыққа сәйкес кедендік тазартудан өтеді. Бер жағы 500 мың теңгеден басталады, ар жағы 2,5-3,5 миллион қарапайым автокөлік сүйерлердің, солардың нелері, автокөліктердің несі, төлемдер осындай. Ал сіз айтып отқан жаңағы осы заңды автокөліктердің шамасы бізде қазір 50 мыңнан асады. Сондай автокөліктердің саны Қазақстанда жүрген, кедендік тазартудан өткен, бірақ тіркеуге әлі қойылмаған, өтел алымдарды төлемейді. Олар негізі менің ойымша ол мәжбүрліктен алып келеді. Автокөлікті алып келеді, мәжбүрлеп нені төлейді жаңағы кедендік тазартуды, сөйтіп жүреді. Себебі бұл жерден алатын жаңа автокөлікті ала алмайды. Жаңа автокөліктер бізде 10 миллионның ар жағында тұрады. Жаңа автокөліктер келген кезде бізге 5 миллионмен келеді. Мәжбүрліктерді алады да, сосын осы петиция бар, тағы да партиялар, депутаттар сөйлеп жатыр, бір нәрсе шешіліп қалар деген жақсы оймен, жақсы ниетпен, үмітпен сондай жақсы ойда сөйтіп алып келеді деген менің ойым сондай. Жаман бір жаңағы осы болса болады, болмаса қандай да бір жолмен шешіп аламыз деген аз шығар енді ондай тауып. Мына сіздің сұрағыңызға біз байқайсыздар ма? Сіздің сұрақ, біздің сұрақ, сұрақ жауап иә бәріміздің. Бір определенный бір шеңберсіз қойып, соның ішінде бір-бірімізді шықақтап қолап жүрген бір дейші. Неге біз басқасы қазіргі заманауи жаңа көзқараспен қарауға болмайды әр нәрсеге? Неге біз мына қазақ елін автоқап жасауға болмайды? Мысалы Грузия сияқты білімді азаматтар көп қой, бізге зачем заново придумать, қайтадан придуманный велосипедті зачем? Жаңадан ана қазақ елінің автопромы дейді. Бір кепсеңнің есігінен аяғын көтіп кететін несін көріктірші, сапасыз. Бұл елдің басты байлығы халқы емес пе, соның амандығы емес пе, соның қорғалуы емес пе? Неге басқаша ойластырмаймыз біз осыны? Сіздер жастары болып, өкіметтің басшылықтары болып. Түсінесіздер ме сөздің мағынасын? Бұл елде, мысал үшін, біздің мына батыс жақта елдеріміз бар, Грузия, Пакистан бар ғой, мысал үшін, біздің географический местоположениеміз позволяет, что жұмыс жасағанға басқа елдермен. Бізге айттым ғой, қажеті қанша сапасы бөліктір. Сол да Грузия сияқты, мысал үшін мен көзімен көрдім, сол сияқты неге бір автоқап жасап, бізден келіп алып кетсін, пакистанстар, мына Грузиян, мына Қырғызстанда, Өзбекстанда. Мына іштен жану двигатель, двигатель внутреннего сгорания дейді. Сіздер айтыңыздар шошек отырған. Қанша өмірі қалды? Қазір, міне сіздерге айтайын, Android полифониядан Android 15-ке қанша жылда бір 20-25 жылдың ішінде технологияның қарқынды дамығаннан полифониядан жаңағы iOS 16 бір-ақ шықты. Енді өздеріңіз көріңіздер қаланың ішінде небір электромобильдер, іштен ертең күн сәулесімен жүретін көліктер келеді. Бұл технология орында тұрмайды. Біз неге бір орында бықсып, бір балатыға батқан бір сиыр сияқты тұрамыз? Неге? Неге біз адамбыз ойлануға мына өкіметтің жоғары жағында миллиард жетпей ма соған? Мен түсінігім жетпейді соған. Мен елімнің действительно шын мәнінде 10 елдің қатарына кіргенін мен қалаймын. Өркениетті ел болғанын қалаймын. Мен бұл елге бір жауыз емеспін. Мен өзім неше рет қамады менің өзім. Штраф салды, қамады, ақырғы рет 25 күн қамап қойшы. Бұл шындықты айтсаңшы. Неге? Неге әділдік жоқ? Сұрақты отта мен қарапайым халықтаншы. Бүкіл мына жерде отырған жігіттер келгенші, бәрі бір админ, бір группа ең түсінесіз ғой сөздің мағынасын. Болған халықтың мұң мұқтажын арқалатта бар дейді. Жеткізші өкіметкеш. Соны сіздерге жеткізейік деп жүр. Біздің бармаған есік қалмады. Сіздер арқылы, СМИ арқылы, бұл еститіндей өкімет шығады. Біздің соңғы біздің енді
Шанс. Надежда не дейді? Үміт. Үмітсіз шайтан дейді, соған келіп отыр. Мен автоэксперт ретінде бір кішкене айтып жіберейінші. Жоқ, былай шықсай. Сенке кел, шық, мына жерге. Мына орындық бар ғой. Гази. Менің есімім Беспаев Ғази болады. Мен жеке автосарапшы ретінде осы 3 облыста бірнеше деген автосалонға қызмет жасаймын. Менің қызметім жаңағы автосалонға келіп өткізіліп жатқан, келіп сатылып жатқан көліктердің юридический тазалығын тексеремін. Енді жаңағы осы жерде айтылып жатыр ғой, алгоритмдер дұрыс жұмыс істемеді легализация барысында деп. Сол легализация барысында біздер көліктерімізді жаңағы 22-ші жылдың 1 сентябріне дейін кірген жоқ деп сол жақтан көбінесе отказ алдық та, осы мәселені көтеріп жүрген жігіттердің бәрінің жанайқайы сол. Содан отказ алып, біз доказать ете алмадық та, содан кейін машинелерімізді легализацияға кіргізе алмадық. Бәріміз қалып қойдық жағада. Енді мен осы салада жұмыс істеп жүргендіктен күнделікті қолыма қанша материал келіп түседі. Автосалон, мен 16 автосалонға қызмет атқарам онлайн. Алматы облысы, Жамбыл облысы, Түркістан облысында орналасқан автосалондар. Сол автосалондардың күнделікті маған документ жібереді. Олар міне машинаны қабылдайын деп жатырмыз. Осын тексеріп бер. Мен тексерем. Соны тексерген барысында автокөлік 23-ші жылы растаможка өткен, но базаға кіріп тексерсең легализация деп тұрады. Енді осыны қалай түсінуге болады? Жұмыс жасаған жоқ. Жұмыс енді біз осы өз көлігімізді алып келген көлігімізді доказать ете алмаймыз да, екі ортаға келеді да, 23-ші жылы кірген көліктер легализацияға жатып, сонша міне қазір қанша санды айтып жатыр ғой, 300 мыңнан астам деп. Соның қанша пайызы солар екенін білмеймін, өйткені мен 22-ші жылдан бері қызмет атқарам. Осы легализация, бірінші кезде легализация деген неге банктер рұқсат беретін, кредовать ететін. Одан кейін осылардың былығы шықты да, әр машиненің артынан аресттер пайда болды, әр мемлекеттен нелер келді, артынан жаңағыдай залогтар келді, угон келді. Сонымен соған байланысты қайтадан олардың бәрі неге тұрды? Арестке тұрды. Банктер қазір оларды қабылдамайды. Кейбір банктер бар қазір, осы енді биыл ғана бастап қабылдап бастады. Өткен жылы ешқандай банк легализация өтті деген машинені клеймосы барды, қабылдамайды, кредитовать етпейді. Осы мәселелер туындады да, енді біз жағада қалып қойдық. Ортада біреулер пайдаланып өтіп кетті. Легализацияның өзі прозрачно өткен жоқ ешқандай. Егер прозрачно өткенде біз өтетін едік. Өтіп кеткен машина, менде доказательство десеңіздер шығарып бере аламын. Растаможка өткен числосы 23-ші жыл, базада ол легализация деп көрсетілген. Айдан анық осы салада. Енді ойым кішкене шашылып кетті ғой. Сөзіңіз жаңа антикоррупционный службаға хабарласып, ешқандай рұқсат жоқ кезеңде, яғни 23-ші жыл осында бір көлік өтіп қалай өтті деген сияқты анықтап көрмедіңіз бе? Енді ол жағын анықтап неған жоқпын. Мен официальный лицо емеспін. Мен жеке әшейін автосарапшымын. Сондықтан онда ешқандай ешнәрсені қазбалап көрген жоқ. Ал енді қазіргі мен өзімнің статистикам бойынша 23-ші жылы менің алдымнан, менің тексеруімнен өткен көліктердің 30%-ы автосалонға кіргізілуге жатпайды. Мен отказ деген шешім шығаратын. Автосалондарға мына машинаны кіргізбейсіңдер, кіргізсеңдер заңсыз болып табылады деп. Өйткені оның ішінде Ресейде двойник, Ресейде де параллельно, Қазақстанда да параллельно екі жақта учетта тұрған көліктер бар. Екі жақта банкте, залогта тұрған көліктер бар. Енді ол мемлекеттің құзырында болды, оның бәрін тексеру, учетқа қою барысында осының бәрін тексеріп, бәрін қоюға мемлекетте құзыр болды ғой. Енді олардың бәрі өтіп кетті, оның бәрін қарапайым халық, сіз бен біз мініп жүрміз. Оны
автосалонға келген кезде анықталады. Болмаса біз сияқты автоэксперттер барып тексерген уақытта анықталады осындай мәселе. Одан кейін ана алған адам пәленбай миллион қалды да басын ұстайды. Мен не алып қойдым деп. Ол әрі қарай не істейді? Айтпайды, тағы бір қазаққа сатады. Ол әрі қарай сатады. Солайынан халықтың ортасында толып жүрген ондай автокөліктер жетеді. Пин-код перебитый, ол енді бұған дейін де айтылып жатқан мәселе ғой. А енді вот юридически тазалығында көптеген машинелерде осындай олқылықтар көп. Юридически таза емес машинелер бар. Автосалондардың қызметі, автосалондар менің қызметіне сондықтан жүгінеді. Өйткені мен даже онлайн жұмыс істеймін, тек маған жібереді документтерді. Мен сол документтер арқылы қараймын да, бүкіл базамен тексеріп шығамын да, одан кейін оларға шешім шығарып беремін. Мына машинені қабылдауға болады, мынау таза, болмаса мынау таза емес. Таза емес, легализациядан өтпеген көліктер ма? Өткен көліктер ма? Легализациядан өткені де бар, өтпегені де бар. Кәдімгі таза бәрінше жүрген көліктер де бар. Таза еместер көп. Көліктері бәрі легализациялап бергенімен банкте де өтті жаңағындай. Легализациялап берді ғой көліктерден де маңдарды кәмпитлақтағандай. Соны енді қазір оны енді сата алмайсың да, банк арқылы біреуге кредитке алайын десе ол да аламайды, банк те қабылдамайды. Короче, маңдайында таңба бар ғой, легализация деген бітті ғой. Сонымен жүреді енді ол, ма деп. Алсаң, сатып алсаң, наличкеге аласың да, қазір халықта ондай біреуден барып 5-6 миллионға сразу алып алатын ақша жоқ қой қазір. Кредитке алып алады оны. Кредитке алайынса банк жібермейді ананы. Ол легализациядан өткен көлік. Сонда оны легализация не үшін жасады? Сонда оны көліктің шығара оформление жасайды ма? Жиырмекадан 1 қыркүйегіне дейін легализация өткен көліктерді өткізе ма кредитованияға? Кредитование қазіргі таңда осы биылғы жылы жайлап кейбір банктер өткізе бастады. Но басым көпшілігі өткізбейді. Күдіктене ма? Күдік бар, легализация десе болды, ол клеймо ретінде да. Легализация десе өтпейді. Сондықтан мен тексеріс барысында менеджерлерге айтамын, міне машина легализация, әрі қарай өздерің қарайсыңдар. Банк өткізбей қоюы мүмкін, наличкеге сата аласыңдар. Өткен жылы өткізген жоқ. Бірінші легализация басталған кезде легализациядан өткен көліктер өтті. Бүкіл банк алды, бәрінен өтті. Кейіннен ол машинелердің басым көпшілігі жаңағыдай криминальный прошлый шыққаннан кейін қайтадан енді автосалон официальное лицо болғандықтан сатып алған кісілер қайтып әкеп возврат жасаған нелер болды. Менде даже кейбір автосалондарда тұрған машинелер болды сол уақытта. Сол автосалондағы машинелер осындай жағдайға түскеннен кейін, автосалондардың өздері осындай жағдайға түскендіктен, қазір менің осындай қызметіме көп жүгінеді. Мен 16-18 автосалонды қазір онлайн түрде қызмет көрсетемін. Бұл құқық шектеу емес пе қазақ халқының? Бұны қосып кетсем да, мына айтып отырсың, легализация 23 жылғы машина кіріп кетті да, ол мына халықтың, қарапайым халықтың қолы жететін мынау кредитке алатын Альфард машинасы ма, жоқ әлде қалталы азаматтардың білетін жаңағы Toyota Camry 75-80 болмаса қымбат машиналар ма? Сол мәселені өйткені ол бұл жерде общий көлік айтылып жатыр, бірақ ол жаңағы заң түрде легализация отырған машиналардың қарапайым халықтікі қаншалықты отырды? Болмаса жаңағы қалталы азаматтікі қаншалықты отырды? Сонда растап кету керек. Енді дұрыс сұрақ, енді автосалонға келетін көліктер көбінесе жаңағыдай жылы жаңа, өйткені автосалондарда 2000 бір кездерде 2000-нан бастап кредитование берді, одан кейін 2006 деді, 2010 деді, әр жерде әртүрлі да. Сондықтан енді халық кредитпен алатын болғандықтан көбінесе автосалондарда 2010-нан жоғарғы автокөліктер келеді. Автосалон өзі сондай көліктерді алып сатады да, өздерінің площадкасы арқылы. Сондықтан менің тексеруім барысында енді ол легализациядан өткен көліктің барлығы жаңағыдай 2010-нан бастап халықтың қолы сәл жету қиындау көліктер. Енді халық арасында мініп жүргендердің бәрі мынау арзан-құрзан сондай машинелер ғой. Енді burada тағы да айтатын нәрсе, 400 мыңға алған машинеде 200 мыңға легализация жасалды. 20 миллионға алып келген машинеде 200 мыңға легализация жасалды. Ол жерде жаңағы автосалондар көбінесе легализованный машинаны қалай біледі? Анау утилизбордың ресми несі бар ғой, сайты бар ғой.
сол жерден көліктің вин кодын енгізген кезде сол жерде төленбеген деп шығады. Өйткені легализованный машиналардың несі жаңағы утилизбор мен перевізчикісі 200-250 мың теңгеге төленген етін да. Сөйтіп оны базадан оны енді естественно сертификат берілген жоқ ол кезде легализованный машинаға утилизбор төленген деген. Толыққанды жаңағы общий тарифпен төленбегендіктен легализацияны өткендіктен солай базадан ол шығып тұрады. Соған тексереді да, сонымен қабылдамайды да ондай көліктерді. И банктерде көбісі қабылдамайды. Мынау микрофон бар ғой. Істемей қалды ма или? Анау істеп. Жоқ, мынау істемей қалды менің микрофон. Қатты айқайлай берген екен. Соған сөйлей бер. Сой, мынау істемей қалды. Жоқ, мен соны сұрайын деген ғой. Бәрі істеп тұр да менің микрофон істемей қалды да. Істеп тұр ма? Мен сөйлей берген екен, өшіп тастады ма деп жатқанмын. Я перезвоню. Сұрақ болмаса. Отдельно Иә. Рахмет.